Бұдан былай ұлттық қор қаражаты тек өндіріс саласына және елді мекендердің өмірлік маңызы бар инфрақұрылымына жұмсалады. Самұрық-Қазына қорының кем дегенде 50% табысы, ал квазимемлекеттік компаниялардың 70% кірісі бюджетке аударылады. Осылайша мәжіліс жаңа бюджет кодексінің жобасын екінші оқылымда мақұлдап сенат қарауына жолдады. Енді республикалық бюджетке енгізілетін барлық түзету парламентке ұдайы хабарланып отырады. Квази мемлекеттік мекемелердің қызметіне палата бақылау күшейеді. Бюджет жобасын талқылау кезінде тараптардың ұстанымы да ашық тәртіпте тыңдалады. Бюджеттің әр теңгесі депутаттардың ғана емес қоғамның да бақылауында болуы тиіс, дейді мәжілісмен Еркін Әбіл. Бүкіл мемлекетке қатысты қаражат енді шоғырланып біріктірілетін болады. Бұл бұрын біз тек қана республикалық бюджет пен жергілікті бюджеттерді мәжіліс және мәслихатта қараған. Енді оған қоса осы парламенттік бақылауда квазимемлекеттік сектордың бюджеті мен әртүрлі мемлекеттік қорлардың бюджеттері болады. Олар да енді парламенттік бақылауда болады. Ол бірінші. Екіншіден, бюджетті дайындау, жоспарлау және бекіту жұмыстары 50%-ға қысқартылып, жеңілдетіледі. Сондай-ақ бюджеттік процесті бағалау бұрынғыдай ақшаны игерумен ғана емес, нақты нәтижеге жетумен бағаланады. Только на критически важные. Ұлттық қордың нысаналы трансферті болашақта мол табыс әкеле алатын аса маңызды инфрақұрылымдық жобаларға ғана бағытталады. Ұлттық қор есебінен жүзеге асырылатын өзге де ірі жобалар міндетті түрде сараптаудан өтеді. Баламалы қаржыландыру көздері назарға алынады. Мемлекет басшысы бюджет қаражатын үнемдеп сауатты пайдалану жөнінде бірнеше рет арнайы тапсырма бергені мәлім. Жоспарлау аясын кеңейту үшін енді 10 жылға арналған ұзақ мерзімді болжам жасалады. Бұл тәсіл қысқа және ұзақ мерзімге бюджетті тиімді игеруге мүмкіндік береді, дейді мәжіліс спикері Ерлан Қошанов. Өте үлкен концептуалды өзгерістер үкіметтен келген кодекстің жобасына енгізілді депутаттар тарапынан. Әсіресе ұлттық қор ресурстарын тиімсіз жұмсау мәселесі жиі көтерілген болатын біздің арамызда. Осы орайда жаңа бюджет кодексінде сол қаражатты нақты мақсаттарға пайдалану жөнінде, жұмсалу жөнінде норма бекітілді. Ел президенті де бізге осындай тапсырма берген болатын. Енді ұлттық қор қаражаты тек өндіріске немесе елді мекендердің өмірлік маңызы бар инфрақұрылымына ғана жұмсалатын болады. Құжатта бюджет кірістерінің бір бөлігін республикалық деңгейден жергілікті билік органдары деңгейіне беру шаралары да көзделген. Мұның бәрі келешекте ресурстарды оңтайлы пайдалануға оң әсерін береді. Мейірлан Алтынбек, Марат Диханбаев, Ислам Махамбет, 24 KZ.